Көрпе фест. Бұл биылғы жылы Павлодар өңірінде тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған онлайн мегафестиваль. Ұлттық қолөнерге жаны жақын ісмер жандардың басын біріктірген шара облыс әкімі Әбілқайыр Ысқақовтың қолдауымен. Елге танымал этнодизайнер Ырза Тұрсынзаданың ұйымдастыруымен өтіп отыр. Осы жоба бойынша былтырғы жылдың 23 қарашасынан 31 желтоқсанға дейін өтініштер қабылданды. Енді биылғы жылдан бастап осы жоба нақты басталды. Бұл жобаға енді біздің өңірден, Павлодар облысынан жалпы 300-ден аса қатысушы өтініш берді. Біздің Екібастұз қаласына келсек, Екібастұз қаласы бойынша енді бұл жобаның өзінің шарттары бар. Осы шарттарды толық орындап, тіркелгені 43 адам. Оның бүгінгі таңда 30 адамы барлық шартты орындады. И бүгінгі таңда 16 адамы, осы 30 адамның 16-сы өз жұмыстарын орындап, толық фестивальға, фестиваль ұйымдастырушыларына тапсырды. Байқаудың барлық шарттарын орындап, ұйымдастырушы Ырза Тұрсынзаданың онлайн шеберлік сағатынан дәріс алған қатысушылардың бірі 65 жастағы Дәмет Әмренова. Осыдан 20 жыл бұрын марқұм болған анасынан қалған ою-өрнектерді бүгінде төр көрпелерге бейнелеп, бәйгеге қосқан жерлесіміз 4 жастық 4 көрпе аталымында бақ сынауда. Инстаграм парақшасынан көріп, қатысайын ба деп ойлап, оған түрткі болған анамның. Әлгі 20 жыл бұрын, анама бұлтырғы 20 жыл болды, 20-шы жылы қайтыс болғанына. Аганек журналдарына ой өрнектерін, 100 шақты ой өрнектерін кесіп қалдырып кеткен. Соны тұңғырмағанда аруағы риза болсын деп, қолыма іс алып, әйтпесе мен бюджетте жұмыс істеген 40 жыл бұғалтыр болғанмын. Мына істі жай тігін мен әлгі жамау жасқалы нелермен болмаса, көрпелердің бәрін жаңартып, үйде сияқты тігетінмін. Бірақ осыны фестиваль түрткі болды. Дәмет әжейдің фестивальге 2 ай бойы арнайы дайындаған бұл қазақи төр көрпелері мен жастықшалары тігіншілер арасында кеңінен қолданылатын корольдік қызыл велюр матасынан тігілген. Оған қоса жастықшалары 4 түрлі ерекше ақ ою өрнекпен көмкерілген. Жалпы әжейдің ісмер қолдарынан шыққан әрбір ою түрі оның ішкі дүниесінен де бір хабар беретін көрінеді. Қазақта ою өрнектің түрі көп. Мысалы, сынық мейіз, марал мейіз, қошқар мейіз дейді. Ал енді анам бар ғой, мына қайғы нелерін көрген кезіндегі бейнеттерін барлығын ой өрнекке салған екен. Ой өрнек әдемілікпен де сәнділікпен де емес, негізінде адамның ішкі ойындағы өнерін мына мейізге салады екен. Мына мейіздің өзі сол сынық мейіз, марал мейіз деп нешін атады дейсің. Менің данам сол мейіздерін осыған мына ой өрнектің несіне салған. Ой, ішкі ой дүниесін осы ой өрнекке салған деп ойлаймын. Мен қайтсе де жүлдегер иесі болу үшін емес, мен тек мен де қатардан қалмайын деп, бойымда менің де қайғы қасіретім бар да, соны бірақ мына Омар Хайям айтады ғой, уақыт емдемейді, уақыт тек қана өзіңнің әлгі неңмен ауыр сырқатыңмен сонымен ғана өмір сүруді үйретеді. Сон сияқты мен де сол. Бойыңызды бір қиындық тербеген уақытта осы... Тербеген уақытта бойымда қиындық уақыттардың барлығын осы іске салып жатыр. 60 жасқа дейін есепші мамандығында тапжылмай еңбек еткен ақжаулықты ана бүгінде күміс алқа иегері. Заманмен ілесіп, смартфонның өзін немере жиендердің көмегінсіз қолданады. Инстаграм, Фейсбук, Телеграм сияқты танымал әлеуметтік желілердің белсенді қолданушысы. Ондағы шеберлік сағаттарының белсенді қатысушысы. Қосымша бесплатный курстардан әлі де қалмаймын. Бесплатный курс ағылшын тілінде оқимын, балаларға немеремен бірге айтысып жағаласуға. Одан кейін әлгі мастер-класстың барлығын оқимын осылардың. Және моделированиені де оқимын. Ода артық болмайды. Ертеңгі күні баланың нелері өзгеріп атады да, оның өзгертіп тігіп беріп отырға да пайдам тисін деп мен де қалыспаймын. Және де сосын Инстаграмды білетін бұрыннан ертеден
бар менде. Перде сабагына катысып, тагы да бесплатный мастер-класстарын окуп, одан кийин платный курсун окуп, сертификат алып алдым. Сұраныс бар, алайда әлі оны сатуға деген ой келмеді, дейді Ісмер. Мерді бойға дарытып, енді осылай ұлттық мәдениеттің ой өрнегінің осындай сәнді дүниелерін жасап, үлес қостым деп ойлаймын енді. Әлі де болсын, денсаулық берсе, ғұмыр берсе, үлес қоса беремін ол мәдениетке. Ұлттық мәдениетке. Айта кетейік, жалпы ерекше байқау қорытындысы келер ақпан айында шығады деп жоспарлануда. Онда кіл үздіктер арасында топ жарғандар, ұйымдастырушылар мен демеушілер атынан дипломдар мен бағалы сыйлықтар мен марапатталады. Ендеше жерлестерімізге жеңісті күндер тілейміз. Дария Досмағанбетова, Резабек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.